саламатсыздар ма? Пән конденцияланған күй физикасы. Номері 5-ші дәріс тақырыбы. Кристалдардағы дифракция. Сабағымыздың жоспарына тоқталып өтейік. Қарастыратын сұрақтар. Бірінші, кристалдағы дифракция құбылысы. Екінші сұрағымыз атомдық, температуралық және құрылымдық факторлар. Үшінші, лауы шарты. Заттың атомдық құрылымының зерттеуі рентген сәулелерінің электрондардың және нейтрондардың дифракция құбылысына негізделген. Шашырау табиғатының атомдардың кеңістік орналасуымен байланысын зерттейтін дифракция теориясы сәуленудің үш түрі, үш бірдей болып келеді. Дифракциялық бейне алу үшін қолданылатын сәуленудің толқын ұзындығы орташа атомаралық қашықтықпен сәйкес болуы қажет. Атомдар арасындағы қашықтық 1 және 4 ангстрем аралығында. Толқын ұзындығы бірнеше мың ангстремге тең көрінетін жарық толқындар үшін дифракция бақыланбайды. Толқын ұзындығы 1 ангстрем рентген сәулелері, нейтрондар және электрондар атомдар жиынтығымен шашыратқанда интерференциялық эффектілер байқалады. Құрылымның зерттеуінің дифракциялық әдістері есептеулі болып келеді. Кристалдағы толқындар дифракциясы арқылы элементарлы ұяшық өлшемі, ядролар орналасуы және ұяшықтағы электрондар таралуы туралы мәлімет алуға болады. Есептеулер үшін кристалдық тор түйіндерінің сәулелену шашыраған кездегі интерференциялық максимумдар орналасуын білу қажет. Кристалдардағы дифракцияны кристалдық тор жазықтықтарынан сәулелердің шағылу ретінде қарастыруға болады. Ол сурет мына жерде бізде кристалдардағы дифракция құбылысы көрсетілген, содан байқауға болады. Параллель жазықтықтармен шашыратылған толқындар бір фазада болып, бір-бірін күшейткенде, яғни көршілес жазықтықтардан шашыраған кезде жол айырымы толқын ұзындықтарының бүтін санына тең болса ғана шағылу байқалады. Бұл жерде N лямбда тең 2D HKL синус теттаға тең. Бұл формула тордағы жазықтықтар арасындағы қашықтықты D, H, K, L шашыраған шоқтардың бағытымен тетта бұрыштары байланыстыратын Вульф-Брек формуласы, яғни N бұл жерде шағылу реті. Вульф-Брек формуласы бойынша берілген D, H, K, L үшін дифракциялық шоғырларды монохроматты сәуленуде алуға болады. Яғни кристалдың бағытын өзгерту арқылы тұрақты лямбда толқын ұзындығында ал қозғалмайтын кристал үшін полихроматты сәулелену кезінде алынады. Бұл жағдайда дифракциялық шоқтар шағылуға сәйкес келетін лямбда толқын ұзындығында пайда болады. Егер бастапқы толқын түсетін нысан шашырататын қабілеті нүктелерінде орналасқан және тарататын орталықтар саны болса, онда қорытынды амплитуда төмендегі формуламен бейнеленеді. RG векторы күйіндегі N нүктелерінің дискретті жиынтығы орнына нысанның кең үлестірілген шашыратқыш қабілетін қарастырады. Рентгендік сәулелер электрондардан шашырайтын болғандықтан олар үшін шашырау матрицасы ретінде нысанның уақыт бойынша орташа электрондық тығыздығы, яғни ро r векторы болып келеді. Бұл функция r векторы
дельта ВР көлем элементіндегі НЕ электрондардың орташа санының көлем элементінің қатынасына тең. Бұл жерде ρR векторымыз НЕ R векторымыздың дельта ВР-ға қатынасына тең болып тұр. Атомдық амплитудаға келетін болсақ, рентген шағылуларының интенсивтілігі кристалдық тордағы атомның шашыратқыш қабілетіне тура пропорционал. Атомға түсетін жазық монохроматты толқын оның әрбір ДВ элементінде элементар екінші ретті толқынды қоздырады. Шашыраған толқынның амплитудасы көлемнің берілген элементінің шашыратқыш қабілетіне пропорционал. Ал ол өз кезегінде ρR векторымыздың ДВР шамасына пропорционал болып отыр. Атомнан шашырайтын қорытынды толқынның амплитудасының электроннан шашырайтын толқынның амплитудасына қатынасын көрсететін сан бірдей жағдайда, яғни бірдей бұрышта және толқын ұзындығында атом мен ОР үлестірілу функциясы бар элементтің шашырауы болып келеді. Оның формуласы міне сіздерге көрсетіліп тұр. Оған назар аударып қарауларыңызға болады. Өте кіші синус теттаның лямбадаға қатынасы шамаларында синустың аргументке қатынасы бірлікке жақын және F тең, яғни интегралымыз 0-ден шексіздікке шейін 4πr квадрат ОР ДР-іміз Z-ға тең. Бұл жердегі Z-те отырғанымыз атомдағы электрондар саны, яғни элементтің атомдық номері. Кристалдардағы атомдар жылулық қозғалыс күйінде болады. Шашырауды анықтайтын электронды тығыздық функциясы уақыт бойынша орташа электрондық тығыздық болып келеді. Дифракциялық эксперименттің ұзақтығы атомдардың жылулық тербелісінің периодтарынан анағұрлым артық болып келеді. Жылулық қозғалысты ескеру үшін омега R атом орталықтарының олардың тепе-теңдік күйіне қатысты үлестірілуінің функцияларын білу қажет. Ол мына төменде сіздерге көрсетіліп тұр. Мұндағы O квадрат орташамыз атомның тепе-теңдік күйінен орташа квадратты ығысуы. Температуралық факторымыз және де мына формуламен, төмендегі формуламен көрсетіліп тұр. Лауа шарттарын құру келесі ойларға негізделген. Егер қатты дене кристалдық күйде болса, онда қасиеттері бойынша ұқсас түйіндер параллель қатарлармен орналасатын бағыт болады. Және осындай әр қатарда олар А трансляциясымен байланысады. Егер осындай қатарға кез келген альфа 0 бұрышпен толқын ұзындығы лямбда параллель монохроматты сәуленудің шоғырын бағыттаса, онда шағылу бір-бірімен А трансляциясымен байланысқан түймелердің барлық қосылатын шағылулары бір фазада болатын бағыттарда пайда болады. Ол мына шағылу бағыттары көрсетіліп тұрған суретте көрсетілген. Бұл жағдай екі көршілес түйіннен шашыраған толқындардың жол айырымы толқын ұзындықтарының бүтін санына тең болғанда мүмкін болады. Яғни дельта тең а жақшаның ішінде косинус альфа минус косинус альфа нулевой тең аш лямбдаға. Мұнда лямбда шағылу бағыты және қатардың бағыты арасындағы бұрыш. H интерференция индексі, яғни бүтін сан.
Трансляциялары А, Б, С, үш өлшемді периодтық торда лау теңдеулері келесі түрде жазылады. Ол А шақшаның ішінде косинус альфа минус косинус альфа нулевой тең аш лямбдаға. Ал Б деп отырғанымыз, ол Б шақшаның ішінде косинус бетта минус косинус бетта нулевой тең К лямбдаға. Ал С жақшаның ішінде косинус гамма минус косинус нулевой ол тең Л лямбдаға. Интерференциялық сәулелердің бағытын анықтайтын кеңістіктегі лауының үш теңдеуін жалпы түрде кері тор арқылы геометриялық түрде интерференция шартын интерпретация жасайтын бір интерференциялық теңдеумен алмастыруға болады. Ол міне сіздерге мына төмендегі формуламен көрсетіліп тұр. Ал осы формуладағы S және S0 векторларымыз сәйкесінше түсетін және шағылатын сәулелердің бағыттаушы косинустары. Бұл теңдеу толықтай интерференциялық сәулелердің орнын анықтап, Лауэ теңдеуін және Вульф-Брэг теңдеуін біріктіреді. Оны пайдаланып, кері торды және шағылу сферасын геометриялық тұрғыдан құрып, интерференциялық сәулелердің бағытын анықтауға болады. Егер екі түрлі заттың элементар ұяшықтары пішін бойынша бірдей және өлшемі бойынша сәйкес болған жағдайда рентгенограммалардағы рефлекстердің геометриялық орны ұяшықта қанша атом болса да әрқашан бірдей болып келеді. Егер элементарлы ұяшықтар пішін бойынша бірдей болып, бірақ өлшемдері әртүрлі болса, онда сәйкес рентгенограммадағы геометриялық орны тек масштабтарымен ғана ерекшеленеді. Геометриялық бірдей рефлекстердің айырмашылығы интенсивтіліктерінде ғана байқалады. Рефлекстердің кейбір бөліктерінің интенсивтіліктері нөлге тең. Яғни мүлдем рефлекс болмайды. Геометриялық ұқсас рефлекстердің интенсивтіліктеріндегі айырмашылық элементар ұяшыққа кіретін ядролары әртүрлі заряды Z атомдардың шашырату қабілетінің әртүрлігінен болады. Бұл айырмашылықты ескеру үшін кристалдан шашыраған сәулелердің интенсивтілігінің формуласына F, H, K, L құрылымдық амплитуданың екінші дәрежесіне тең F квадрат H, K, L құрылымдық фактор енгізіледі. Құрылымдық амплитуда элементар ұяшықпен шашырау мәнін сипаттайтын электрон өлшем бірліктермен өрнектелген. Және бірдей жағдайда, яғни тетта және лямбда бір мәндегі электронның шашырауына қатысты шама. Әр H, K, L мәніне өз құрылымдық амплитуда мәні сәйкес келеді. Амплитуда келесі түрде өрнектеледі. Ол мына төменде көрсетіліп тұр. Бүгінгі дәрісіміз бойынша бақылауға арналған сұрақтарымызға тоқталып өтейік. Бірінші, қатты денені сәулелендіргенде дифракциялық бейне алудың негізгі шарты қандай? Кейлі екінші сұрағымыз, қозғалмайтын кристалл үшін дифракциялық шоқтарды алатын сәулелендіру қалай аталады? Үшінші, электрондық тығыздық функциясы нені сипаттайды? Төртінші, кристалдағы дифракцияның атомдық факторы дегеніміз не? Бесінші, екі түрлі заттың геометриялық пішіні бірдей болып, бірақ өлшемдері әртүрлі болса, онда дифракцияның рефлекстері қандай болып келеді?
Алтыншы сұрақ, рентгенограммадағы белгілі бұрышпен пайда болған сызық нені сипаттайды? Яғни бұл бізде дәрісімізді қайталауға арналған бақылау сұрақтары болатын. Енді мына жерде сіздерге пайдаланылған әдебиеттер көрсетілген. Назарларыңызға рахмет. Бүгінгі дәрісіміз осымен аяқталды. Сау болып тұрыңыздар.